Жапон жекпе-жегінің шеберлері елордаға жиналды. Астана тұрғындары алғаш рет сумо күресін өз көздерімен көруге мүмкіндік алады. Күншығыс елінен келген кәсіпқой спортшылар алдымен ережелерін түсіндіріп, кейін шынайы шайқасқа кірісті. Соңғы кезде жапондықтар осы ұлттық спортын барынша насихаттап жатыр. Ең басты мақсаттары бұл белдесу түрін 2020 жылы өтетін жазғы олимпиада бағдарламасына енгізу. Қазақстандықтар жапон күресі жайлы жақсы білет, бірақ өз көздерімен көрмеген болатын. Бүгін осындай мүмкіндік туып отыр. Біз де қазақ күресі жайында жақсы білеміз. Келешекте осылай бір-бірімізге ұлттық мәдениеттерімізді насихаттасақ, нұр үстіне нұр болар еді.